Елисейские поля, они не начнутся строить, пока... Примерада көпқабатты үйлердің құрылысы аяқталмай, Елисейские поля қалашығында құрылыс жанданбайды. Себебі примераны салып жатқан мердігер компания өкілдері ақшаның аяқталуынан құрылыс тоқтады деп үлескерлерге айтыпты. Біз сенімдіміз, бізге бөлінген 5 миллиардтан астам ақша сол примераға жұмсалды. Уверены в том, уже дольщики все об этом говорят. Сейсенбі күні әдеттегідей Алматы облысының үлескерлері әкімдіктің өкілетті ұйымына келіп өз наразылықтарын білдірді. Олар ауызы күйген нұрлеп ішеді демекші, үкімет бөлген қаржы құрылысқа емес қалта қуысына кетіп қалама деп уайымдаймыз дейді. Қарсы жақ көптен күткен қоныс той алдағы жылдары болады деп отыр. Бюджетте деньги использовать не целевые. Бюджет ақшасы жүйесіз жұмсалмайды. Ал мынау болса құжат, жұмыс графикасы. 2013-2014 жылы Елисейские поля қалашығын аяқтау керек. Міне осы уақытқа жоспарланған. Елисейские поля. 7 жыл бойы пәтер сағалап кеткен Фарида көп балалы ана. Жүргектегі сәбиін енесіне қалдырып, үш баласымен ол да бүгін жақсы жаңалық есту үшін келіп отыр. Кішкентай ержеңіз жаста болса да отбасыларының қиын жағдайға түскенін сезеді. Сол себепті іні қарындасы мен анасының мазасын алмайды. 7 жыл болды әлі күтіп отырмыз. Квартирамызды аламайды. 4 балам бар. Келеміз, күтіңдер, күтіңдер дейді, күтіңдер дейді, қашанға күте береміз біз енді. Итакта енемнің жүрегі ауырады, күйім психически уже нервісін бәрі қосып бітті. Ал мынау баспанасыз қалған үй хайуанаттарына арналған орталық, бұл жердегі иттердің үлескерлерге қарағанда жолы болған, әрқайсының жеке бастарында өз үйшіктері бар. 70-тен аса итке ай сайын 2000 ақш долларынан аса қаражат жұмсалады екен. Жейтін тамақтары да жаман емес. Орталық басшысы Наталья мына итаққайдың ауыр өмірін жеңілдеткенін мақтан тұтады. Бір адам әрине адам деп айтуға келмес. Мына итті жаңа үй салғасын қуып жіберген. Біз оны қырғожалақ күйінде батпақтың үстінде жатқанда тауып алдық. Тамақта іше алмайды екен. Алдыңғы аяғы сынған. Оның жағдайы өте мүшкіл болатын. Қор басшысы қалада баспанасыз ит мысықтарды жою үшін 100 миллион теңге бөлінетін айтады. Керісінше осындай орталыққа бөлінгенін қалайды. Себебі барлық жан иесі бақытты һәм баспаналы болуға тиіс дейді. Фарида бұл жолы да уәдеге толы сөздестіп жалдамалы үйіне қайтып барады. Басқа да үлескерлердей келесі сейсенбіде тағы да өз наразылығын танытуға шығады.